Рүстем Мәлікұлы. Иманды сыртқы формамен өлшесек, ақиқатқа томпақ. Имандылық мәселесіне тоқталатын болсақ, ол көп факторлы құбылыс деп айтуға болады негізі. Ішкі дүние бар адамның, иман деген не нәрсе, ол жазылып тұр. Абайда да, шәкірімдерде, Міржақыпта, Мағжанда, мәшһүрлерде. Ол адам жүрегімен, санасымен толық иманның 6-7 шартына сену. Иманның 6-7 шарты деп, бірінші кезекте Аллаға сену, періштелерге сену, кітаптарына сену, пайғамбарларына сену, ақырет күніне, тағдырға, өлімнен кейін өмір барына сену. Бұл иманның ішкі өзіміздің жан дүниеміздегі аспекті. Енді сыртқы көрінісінде иман деген көп жаңа айтып отырмыз ғой, құбылыс фактордан құралған. Егер де мұсылман адам ең бірінші кезекте анасын, сосын әкесін, туыстарын сыйлайтын болса, ол имандылықтың белгісі. Тазалық иманның шартысы дейді. Тұратын жеріңіз, жалпы қоғамның кез келген сегменті, көшеде өтіп баратып жолда жатқан бір кедергіні алып тастасаңыз, ол да иманның бір көрінісі. Сондықтан адамның жалпы имандылық тұғыры тек қана ішінде емес, ол сыртында да көріну керек деп есептейміз. Жетім жесірге, сіздер кәсіпкер болсаңыздар, өз өңірлеріңізде, аудандарыңызда, аймақтарыңызда тұрып отқан жетім жесірге, мұқтаждарға сіз көмектессеңіз, нақты иманның көрінісі. Тек иман деген сақалда не болса балақта деп айту, ол ақиқатқа томпақ келеді негізі.